біз қазір өткен әуле әмбиелердей тазағанды бола алмаймыз аналарымыздай ол болу мүмкін емес бірақ біздің олардың артықшылығымыз біз білімді бола аламыз да білімді сіңіре аламыз енді сол әуле әмбилерден біз дайын тұрған қандық қуаттарды яғни біз мына иман қуаттарын өліге иман тіріге береке берсін деп неге айтады бүкіл иман қуаттарының жасырын құпия білімді өлдер арқылы біз алып біз соған мына бүкіл әлемдегі білімдер сіңіріп тазарта алатын халықпыз мінекей бұндай жағдайда енді біз осындай қанымыздың жоғары тектілігі тазалығына сай бұның қарсылығы да мысалы арабтардан біздерде екесе қарсылықты яғни біздің қазіргі анау тұрған зина жасап көшеде жүріп жүрген анау қыздарым шашын жеп жүрген барлық қасиет тек соны қанында тұр да міне оны аршып алу енді қазір сол мінекей осы қоғамның біздің осы заманның сынағы осы біздің қазіргі осы тұрған мынау осы азғындады деп отырғандарым барлық тектер сонды өткен қарам қарсылықта тұр қарама қарсылықтан қасиет текті сонан біз аршып алуымыз керек тазартып алуымыз керек сосын барып оған біз енді алладан қосымша жарық қосамыз міне осындай жағдайда қазір бүкіл ілімнің де бүкіл мына білімнің ең жоғарғысы қазақ халқында тұрғаннан кейін бүкіл әлемнің барлық қарсылықтары діндері қазақ елінде қазақ елін бірақ біз енді соған лайықты біз өзімізше елдік ұлттық саясатымыз бөлек болу -бүлі керек біз не әлемнің көшірмесін алдық енді бұл сөйтеміз айтамыз мінекей осы біздің білімімізбен бі, анау ағысында керемет өмір сүріп жатыр осы осы біздің осы осы әдетпенен анау тұрған ғым, жапоныңда да басқасы керемет өмір сүріп жатыр ғой біз неге сондай болмаймыз дейміз да себебі оларға мысалы орысқа арақ ішсін шошқа жесін ол ауырмайды өйткені оның ділі төмен ғой ділі төмен иә ділі төмен сосын мысалы ол араб мысалы қазақ сияқты ет жеп жүріп неқылса өліп қалады мүмкін көрдің ба енді көрдің ба біздің ас қорытудың өзі бізде жоғары түрі ғой мінеке сондықтан біз біз сияқты ет жейтін халық өзбектің өзі қазақ халқында ет жей алмайды олар шөп арқылы қорытады енді демек оның ақпарат деңгейі төмен ғой яғни біз қазір қазақ халқы сондай деңгейде тұрып сосын енді біз төмен түскіміз келеді да біз төменге түстік па енді бізде қазір ауру да көп бәле де жоқ көп бүкіл ма қай қасіреттің бәрі қазақ бұзылады біз, біз біз соны бұзған сайын біз соны азындыққа түсіп жатырмыз ауырып жатырмыз қырылып жатырмыз бірақ енді осыны біз мына европа біз өзіміздің ата дәстүрімізге сай біз құдайдан егер ол ілімді алмайтын болсақ құдайдан біз жәрдем алмайтын болсақ ондай кезде біз төмен түсеміз деген ой келу керек бірақ ондай жоқ мінекей мысалы сенің жағдайың қазір сенің жағдайың олардың үш төрт есе -төр биік тұрғанмен де бірақ осы қазір мынау сұрақтарды ашатын осы қазақтың мына абайдың осы айтып кеткен абайдың зарлап кеткенін ашатын дәрежеге сен әлі жеткен жоқсың әрине жеткен жоқсың да, Егенді біз абайды н түсіне алмасақ түсін біз құранды қалай түсінеміз осыдан кейін табыр сұрақты сұрақ туады үгіт дегенде, насихат дегенде десең осыған бір философ я бір абайтаншы жауап бере алмайды үгіт деген не л ал үгіт деген не насихат деген не үгіт деген біздің қазіргі мынау өзіміздің дүние тіршілігімізге байланысты өзіміз ұғымымызға мына ә, кез келген мысалы құранның пайғамбардың сүннетін қандай нәрсені болсын біз үгіттей аламыз да анау ұят мынау ал енді насихат деген, деген оның жұбы пары болады үш нәрседен тұрады насихат деген ол санмен байланысты өлшем болады өлшеммен мысалы иманның өлшемі тоғыз бұл насихат а енді ол тоғыз қырық дегенді сенімнің саны сексен екі сенімнің өзінің өлшемі бар осындай ол насихат деген ол құпия біліммен байланысты болады сол құпия білім қазақта тұр ғой қазір құран деген насихат деген ғой біз құранның қазір үгітін алдық та насихатын тастап қойдық насихат жоқ құранда о өйткені санмен өлшем жоқ кешегі отырған мына құранды жаттап алдым дегенің өзі алтыншы сүре дегеннің өзінде оның мен бәрін білемін мен бәрін жаттай білемін енді соны көріңіз сол ол насихатын түсінбегеннен кейін ол былай айтады да е біз қандай ғасырда өмір сүріп жатыр егерде күмәндансаңыз егер де, егер, міне құранды ашыңыз да міні оқыңыз дейді бітті Өй. дейді енді сол с ос осыдан келеді да осыдан келеді да біз мына жете сана ақыл деген ұғымды қалай да мына бұл мына халыққа емес бізге қазір жете сана ақыл деген ұғымды осы ел билеуші философ психологтарға осы мына жүргізуші мына тілшілерге түсіндіру мінекей ең бірінші орында болу керек бірақ оны ол түсіне ма мінекей осы түсінбейді жете сенде мына қазір кеше отыған ғалымға да айттым ғой деп өйткені осы жерге келді жалаңбас келді біз кіргізбеуіміз керек еді бірақ олар анадай мен келіп отқаннан кейін амал жоқ кіргіздік ордамыз келіп былғалып кетті Сөй, бай, о, сөйтіп отырып айтады енді ол жетесіздік жағдайда мен саналы түрде айтқан сөздеріме қалай баға береді мен ана жерде саналық саналық деңгейде емес тіптен жетелік деңгейде төмен айтқым келді өзімді өзім тоқтадым бірақ соның өзінде де оны мазақ болып отыр жастар қолын шапалақтап отыр да мына кісі алжыған екен қай айтып отыр деп мен абайды айтып отырмын мен яссауиді айтып отырмын солардан мен мысалдар келтіріп отырмын сандық түрде құранның терең құдайдың үйреткенін айтып отырсам бұл жерде мен бір ақмақ болып шыға келдім мінекей енді бәрі жабылып отыр ғой сізге иә енді осыдан осыдан кейін біз көгілдір экраннан сөйлеп кімге түсіндіре аламыз мінекей міне бұл, бұл ал енді біз егер осыны біз құранды осындай мазақ қылсақ кеше енді мынандай хабар келді мынау ненің бойында батыста су қатты да балықтар сумен бірге қатты жоғары шықты оралда жайықтың бойында сондай жағдай болды бұның бәрін айтып отыр ол экология деп отыр да суға бірдеме қосылатындай енді ал мына есілдің бойынан ертең сондай болады міне осы астананың маңынан ертең көріне бастайды жайындар шыға бастайды бетіне осындай құбылыс болады бұл неден пайда болады біз сұрадық қой енді құдайдан бұл неге пайда болады енді бұл жерде қаяқтағы экология қандай бұның бәрі қадағаланып отыр ғой суды да бүкіл и yeah. енді қайдағы экология бұл бұл неден пайда бұл қазір барлық жерлерде өліге міндетті түрде құран оқылады ас беріліп жатыр жаназалар болып жатыр солардың бәрін әйелдер шалбармен бұрады бара салады да басына шүберекті орай салады содан кейін еркектер жалаңбас отырады осындай жерде құран қабыл жатыр міне өлі менен тірінің арасы ажырады жоқ байланыс ана оқытып қаншама шығынданып осы жылқы сойып ресторандатып отыр бірақ ол құран жоғалып кетіп жатыр ол кәдімгі тарақанға неше түрлі айналып кетіп жаңағы халықтың ниеті жоқ енді соған енді жер ана назданып жердің астынан қара қуат бөлініп жатыр балықтар судың бетіне бетін қашып жатыр міне балық ана жақтың астынан қуат кезде анау өлмес үшін балықтар жоғары қашып сумен бірге қатып жатыр бұл деген халықтың несібесі тарылды деген яғни алла тағаладан белгіледі несібелерің тарыл деген енді несібе тарыл деген біз ойлаймыз ой онда тұрған не бар дейді та да, ол ол ертең біз сатып аламыз қытайдан сатып аламыз не біздің ол несібе алла тағала жерден қуатты өнімтін болса біздің шөбіміз құнарсыз болады жеген малымыз сүтіміздің бәрі құнарсыз болады құнарсыз болды ма біз семіздікке байланамыз ә, әр нәрсеніиә нәсіліміз бұзылады біздің біздің сосын біз ақылымыз азады сосын өмір жасымыз қыс, қысқарады міне кішкентай ғана жердің мына өмірін құнарды жоғалтты ма біз қырыламыз енді соған келеміз ішкен деген тамағымыз бойымызға жұқпайтын болады аха жақсы осыған келдік Құранда құранды білетін адам туралы айтып кеттік мен жана психолог қарындасым туралы айтып кеткім келіп отыр енді менің де психолог болған адамдарды жақсы білемін енді енді ана қыз баланы әңгімелемей ақ қояйын өйткені деген ол айтады ғой мен неге әңгімелеп отыр деп сотқа беріп жіберуі мүмкін да а берген дұрыс қой бірақ енді ана көтін тырт бас келіп келатырып отырып алып әңгіме психолог сізде былай болды сізде былай болды деген ол ана кісіні қарап отырсаңыз ол ұяты жоқ Үгі. неге ұяты жоқ өте жете жоқ неге ұялмайды ол Жаңа шарвалмен тыртитып көтін тыртитып ол деген жарайды үйінде жүрсе бір бір жөн мынау деген енді телеарнаның арқасына келіп көтін тыртитып отырып алып ақыл айтып отыр да өзінің білімін енді бұл жерде Қын айтып кетейін yeah. енді ойымды неге өйткені оның ұяты жоқ та ұят қандай екенін білмейді ол адам сөйтіп отырып ол психолог сөйтіп отырып бізге жаңағы әңгіме айтады да мен неге оны айтып отырмын өйткені менің әйелім де сондай да мен де сондай жағдайдан жүріп жатырмын әйеліме үйде ей әй, көке көтіңді тірді үйде жүрме деймін да екеуміз талай ұрысқанбыз да бірақ қонбайды да анаың мойнына енді қазір үйде қазір аға үйде өсіп келе жатқан өсперім бала бар оның бәрін көреді ертең өзіне сіңіріп алады ананы жоқ мен деген үйді жинағанда көтін тырды деп жүремін дейді ана қыз баламен экранда отырған қыз баламен салыстырғанда менің әйелім қайда, әлде қайда дәрежесі үлкен <гас> психолог ретінде де ақылы да үлкен да өзінде де жаңағы ақыл жетіспейді да енді бұл жерде бұл жерде қандай біз мына психология дегенді алды Европаның көшіріп алдық мысалы ә, философияда оқып көрсең сөз неше белгіден пайда болады екі белгіден дейді да yeah. иә ол неге дыбыс пен үннен пайда болады психология философиядан тарайды ғой сөз дыбыс пен үннен пайда болады дейді да енді сөйтеді екі белгіден дейді де әлем сонымен бірақ сөз деген сегізден және он үш белгіден пайда болады енді осы сөйтіп барып осы адамға адамның ә, мына ә, мына сөздің ә, біз сөздің пайда болуын соны білмейтін болсақ біз қалған заттарға біз біз ұғымымыз қалыптаспайды міне көрдің ба адамның жаратылысын түсіну үшін әуелі сөзді білу керек міне абай атамыз айтқандай сөз зелді ел сөз түзелсіз ел түзіледі деген егер де Ерде біз мына сөздің осы енді ол ұят деген сөзді ол түсінбейді енді өйткені ұят деген сөз енді соны ол деген көшеде толып жүр ғой енді қара біздің қазір осы отырған өзіміздің қазір осы білімді қоғамның қазір осы алла тағала бізге белгі беріп жатыр о ұят дегеннің өлшем бар десең ол ол қандағы красный цильца дейді ғой сонымен өлшеуге болады ұят дегенді мысалы бой өрсіменен өлшеуге болады заман келді ғой ұятде кімде ұят бар демек онда таза бала кімде қызыл қуат қой кімде қызыл қуат бар онда мына арсыздыққа бармауға кімде ұят бар тіптен ол жемқор болмайды деген нені біз мына кәдімгі құранмен өлшеп шығаратын заман келді бірақ біз енді соны қаз үңмейміз. ұят деген нәрсені біз тіптен не екенін білмейміз а? ол қуат қой адамға келетін ол азық қой ол сол ұят жоқ ұят жоқ болғаннан кейін енді діндеиман жоқ дейді иман жоқ болғаннан кейін сенде жанға беретін қуат жоқ иман егерде үзілгеннен кейін онда жан жоқ психология деген не тұрады енді психология жан ғылымы жан тану енді анау әйел өзінің жанының қадан неден пайда болатынын білмей отырған кезде ол жұртқа айтып отыр анау дген рахым деген яғни адамда ақ пен қараның арпалысы болады екі нәрседен мына қара қуат жынмен пайдалы болады қара сегізбен байланысты қара түскінің ішінде сегіз түрлі түр болады енді мына